Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі менің атамекенім қоғамдық бірлестігімен бірге отырып, оқушыны қолда қайырымдылық акциясын бастады. Игі бастаманың мақсаты мектеп оқушыларын онлайн оқуға арналған техникалық құрылғылармен қамтамасыз ету. Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Ералы Тоғжанов бизнестің жұмысын жаңарту механизмін әзірлеу аясында кәсіпкерлік нысандарын аралады. Нысандар дайындығын тексеру кәсіпкерлік қызметті жаңарту жөніндегі алгоритмдерді бекіту алдында жүргізілді. Сапар барысында осы нысандардың ашылуға дайындығы, сондай-ақ қызметті жаңартуға байланысты ағымдағы мәселелер талқыланды. Кәсіпкерлерге Инфо Қазақстан порталының жұмысы таныстырылды. Платформа сенбі күні іске қосылды. Кәсіпкерлер палаталары өңірлік кеңестеріне дауыс беру мерзімі 20 тамызға дейін ұзартылды. Енді дауыс беру тек электронды цифрлы қолтаңба арқылы ғана жүзеге асады. Мемлекеттік комиссия 17 тамыздан бастап карантин шараларын кезең-кезеңмен алып тастау жоспарын бекітті. Эпидемиологиялық жағдайда одан әрі тұрақтандыру мақсатында демалыс күндері шектеу шаралары сақталатын болады. Орталық коммуникациялар қызметінде карантиндік шараларды кезең-кезеңмен жеңілдету туралы брифинг өтті. Брифингке басқарма төрағасының бірінші орынбасары Эльдар Жұмағазиев және бас санитарлық дәрігер Айжан Исмағамбетова қатысты.